Шаурмаңды ала бер, бауырым. Все, давай. Жынды ма анау? Ей, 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 ей! Ой, ёптігідік! Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін мен, Жанат. Так, достар, өздеріңіздер бүгін көріп отқандарыңыздай, әлемге әйгілі жаңадан шыққан бізде хоррор шаурма ойнайтын боламыз. Арнаға жазылып, лайк басып, колокольчикті басып отырайық. Біз видеоны бастаймыз. Так, короче, достар, в общем, біздер міне келдік. Мына жақта бізде «О, ваш доход» дейді. Так, бұл бізде қандай? Типа, жақсы, жақсы, тұра берсін, бізге керек емес. Біз өзіміздің магазинімізді ашатын боламыз. Так, кеттік. Ал, ойбай, өзіміздің магазинімізді ашып алайық. Так, қайда? Открыть. Все, өзіміздің магазинімізді ашайық. Все, болды, закрыть басып, жауып тастайық. Welcome to your night shift at Shawarma Так, Kiosk. кеттік. Ал, біздер немізді қалай ашамыз, мына есігімізді? А, мына жақтан басады екен. Turn on the grill. Customers Мына just телевизор. love Так, their телевизор қарауға болады. Телевизор ма? А, жоқ, камера. Достар, бізде екі камера бар екен. Жақсы, бұл камерадан біздер шығамыз. Мына жақта бізде мынаны, терезені ашу керек, достар. Выключить генерал дей ма, не дейді? Выключить гриль дейді. Все, Great. бүйтіп Now мынаны жағып open the қоямыз. window. Let Открыть кость everyone дейді. know you're ready. Мынау ма, достар, бұл ма или бұл емес па? А, мынау ғой, бәсе. Before serving, Так, be sure to кеттік. Ал read the мынаны бүйтіп safety жабамыз. rules. Ойбай, закрыть. They're super Закрыть басылмай friendly, тұр. А, все. just like we are. Все, короче, достар, енді біздер адамдарға шаурма дайындап беретін боламыз. Так, бізде мына жақта, о, неше түрлі шаурмаға керекті заттардың бәрі бар екен. Мына жерде бізде ет бар екен. Так, мынау бізде «Добро пожаловать на ночную Watch смену, TV or listen to the ночной radio. смену» дейді. Music А, keeps the mood «Теперь ждать это клиентов», дейді, «будет проходить время от времени», дейді. Да, дейді. Не істейміз, короче, біздер мына жақта? Так, грилді қосып қойдық. Так, мына жақта біздер мынаны да ашып қойдық. Так, біздер уже шаурманы дайындай берсек болмай ма? Так, ладно, шаурманы дайындауға болмайтын сияқты. Так, камераға кіріп көрейік. Бізде камерада кім бар екен? Ух, ебать! One shawarma. One шаурма. Один шаурма, один, два шаурма. А, все, хорошо. Қазір 150 доллар алды. Так, лаваш, бізде лаваш алып барамыз. Екі қоямыз доскаге. Where do you wash your hands? Қазір, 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 асықпаңыз, қарындас, асықпаңыз. Never mind. Так, мынаны аламыз. Так, енді мына жаққа біздер мынаны қоямыз. Так, мына жақта ол, мынаны, біздер мынаны қоямыз. Мынау қандай, қандай ингредиенттер, достар? Мен че то өзім түсінбей жатырмын. Так, все, короче, болды ау деймін. Енді біздер мына жақтан, е, мына еттің кесуді айт сен. «Добавить мясо» дейді. Так, давай мясоны біздер не істейтін боламыз? Мясоны істейтін боламыз. Мясо, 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 мясо. Все, енді мынаны аламыз да, мына жаққа бүйтіп саламыз. И мынаны бүйтіп тұрамыз, достар. «Закрой то шаурма» дейді. Все, болды, клиентке береміз. «Держите» дейді. Finally. Thanks. I was starving. Все, ұнаса, до свидания. Так, достар, в общем, бірінші клиентке біздер алғашқы шаурмамызды бердік 150 долларға. Так, кетті. Ал келесі бізде келе жатқан адам бар ма? Так, достар, анау мен екенмін. Екінші камера, бізде екінші камерада ештеңе жоқ. Так, бүйтіп тұрсын, жақсы. Мына жақта бізде, о, адам келе жатыр, адам келе жатыр, адам келе жатыр. О, қарындас, сізге де шаурма керек па? «Привет, одна шаурма, пожалуйста», дейді. Так, конечно. Hi, one Ақшаңызды shawarma, төлеңіз. please. Great, thanks. It already Спасибо, smells уже amazing. Пакетно просто. Все, достар, короче, бізге 350 долларды аударды. Енді мынаны бүйтіп мына жаққа қоямыз. Потом біздер мынаны аламыз, мынаны қоямыз и потом мына жақтан аламыз. Все, мынаны бүйтіп қоямыз. Сосын мынаны аламыз, мынаны мына жаққа қоямыз. Мясо кесіп аламыз. Мясо, мясо, мясо. А, мясо кесілген екен ғой. Ойбай, мясо кесілген екен, достар, мясо кесілген екен. Жақсы, бүйтіп қоямыз да, и шаурманы бүйтіп басамыз, и все. Жағын аламыз, қарап қояйық, бізде ештеме жоқ қой, достар. Че то мынау хоррор емес сияқты ғой. Вот ваш заказ. Delicious as always. Вкусная, как всегда, дейді. Все, спасибо за комплимент деп қоясың ғой жаңа, короче. Так, енді, в общем, тұра берсін, бізде свет өшіріп тастасақ па екен? Свет, ладно, тұра берсін. Бізде понедельник екен, бірінші күн, достар, понедельник, бірінші күн. Так, мына жақта бізде клиенттер келе жатыр ма? О, бізде мынаны қосуға болады екен. О, бізге тағы да бір клиент келе жатыр екен. One shawarma, please. Еба, көзің неге? Late dinner? For me, yes. Да, для My меня kids да уже already ate, после, but а I если skipped. после сегодня готовиться уже нет сил. That's 150. Все. Ебать, достар. Ебать, мынау. Ебать, достар. Е, сен. Чё-то не то, мынаған қазір ненің ішіне, шаурмаңның ішіне бар ғой. Шаурманың ішіне андай тұзы удай затты қосып беремін, өу. Сен маған өйтіп прикол ұстама. Түсіндің ба? Так, мынаны аламыз да. Так, мына жаққа мынаны бүйтіп саламыз. И потом мынаны аламыз. Все, мына. Ах ты, хитрый. Мына істеп отқан қарағандар. Так, мясо, енді біз мына жерге мясоны қоямыз. Все. Короче, мынауыңды орап бердім ме? Ё-моё! Ёп, тік адамның жүрегін ұшырдың ғой, ей. Е, мынау зат. Мынау зат. Мынаны мен көрмедім ғой. 450 доход бар. 450 доход болды, достар. Так. Келесі камераны қарайық. Бізде камераны, бізде камерада ештеме жоқ сияқты. Так, камерада бізде ештеме жоқ. Тағы да бір адам келе жатыр. Чё-то андай дәу мужик қой. One shawarma. Один шаурма. Да. Haven't Сен eaten не all не day. не ел дейді. All right, that will be 150. Все, короче, бізге түсті. Лавашты аламыз. Мынаны мына жаққа бүйтіп қоямыз. Так, мына. Ой, ёп. Мынау тамағыңның үстіне сырт бере саламын ба? Еп, тігідік. Мынау не енді? Шаурма істеп отырмын ғой мен мына жерде, ей. Жынды ма? Мен шаурма істеп жатырмын мына жақта. Мынау болса быт дейді тұр. Все, бізде мясо таусылды. Мясо таусылды. Біздер мына нені орап бере салайық шаурманы. Все. Так. Все, шаурмаңды ала ғой. У меня еду дейді. Вам после этого голодный дейді. Какой запах дейді. Фуй, бля. Lucky I'm hungry. Какой Man, запах what's that ебан. smell? Кола ішетіндерің жоқ па, жеги? Кола ішпейсіз. А, ана жерде мысық отыр, әне, ана қараңдар. Ух, ё, Сәлем, қарындастарым. One shawarma, please. Екеуіңе бір шаурма жете ма? One shawarma. All right, that will be 150. Ох, ё-моё. 150. For both of us. Both? Ё-моё. Так, камераны бір көрейін. Так, артыңғы жақты бір көру керек болады бізге. Так, камерада бізде ештеме жоқ. Ей! Есік біреу қағып тұр ма? Кім қағып тұрған, ей? Ұялмайсыңдар ма? Шаурма істеп жатқан жоқпыз ба, ау? Не керек сендерге? Мен жұмысымды жасайын да, адам құсап. Мә, держи. Так. Е, мынау. Мынау зат? А, соус, ойбай. Соус екен ғой, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Татыр, біздер мясо кесу керек еді, давай. Мясо кесейік. Так, бізде доход 750 доход болыпты ғой, достар, ё-моё. Оған не істейміз сонда біздер? Так, мынаны бүйтеміз да, и потом нан аламыз да, салатын, и мына жаққа қоямыз. Видите, мясо дейді. Так, мясоны біздер мына жаққа бүйтіп саламыз. Сендер че-то опасныйсыңдар ше. Че-то мен қорқып жатырмын. Here you go. Держите дейді. Да? Болды, спасибо. Thank you. Благодарю Thanks вас. to you. Если Even if you сейчас can't его see him не now. выйдешь дейді. Ой, ёптігідік. Аналар қайда кетті? Қайда кетті мыналар? Камераға қарайық, достар. Камерада бізде ештеме көрінбейді. Так, мына жақта бізде клиент келе жатыр ма? Мына жақта бізде клиент келе жатқан жоқ сияқты. А, мынау аномалия, достар, мынау. Значит, I work at the gas station. я работаю заправку не по бір бәле дейді. One shawarma. Мынау один extra шаурма, sauce. дополнительно сому Sure дейді. thing, 150. 150 баш доход дейді. Так, лавашты дайындап берейік. Бізде таңғы 4 болыпты ғой. Так, лавашын дайындап беремін мен саған қазір. Так, мінекей, мынаны аламыз, и потом мынаны аламыз. Все. Мынаны аламыз, и мынаны мына жаққа қоямыз. И мясоны аламыз да, мынаны мына жаққа бүйтіп қоямыз. Все, короче, шаурмаңды орап бердім. Ну, что-то, достар, бізде мынау үлкейіп бара жатыр ма? Қалай қалай? Жарайды, ладно. Here you go. Держи. Man, better than our vending machine. Все, все, хорошо. Рахмет келгеніңізге. Е, сен. Е, мынау бара бара көтеріп бара жатыр ғой. А? Ей, а? Так, давай. Мынаның ішіне кірейік камераға. Так, камерада бізде ештеме жоқ. Так, артыңғы камерада бізде, артыңғы камерада бізде дым жоқ сияқты. Так, One shawarma, please. Он шаурма, пожалуйста. Sure thing, go Конечно, ahead and pay оплата with ее, your когда credit. будет готов дейді. Ё-моё, мен айтпасам да аударып көрдім ба, ей. Nope, he just follows me. People say he's got a Ой, face like a rat. ёптігідік, мынау мысық. If you look closely, Сіздің мысығыңыз ба анау? Е, Don't әдемі look. екен. They say anyone who Мысығыңыз stares at әдемі that екен, face мысығыңыз әдемі екен. dies. got it. I didn't see a thing. Мысығыңыз әдемі екен. Так, бүйтіп бүйтіп істеп бере салайын. Тез, тез, тез. Так. Ё-моё, шошып кеттім ғой. Все, енді мынаны бүйтіп істеп береміз. Here you go. Держите дейді. Finally smells Наконец-то то постоявший дей ма, бір бәле дейді. Мысық. Ой, ёптігідік. Ё-моё. Бетіме атылған емес ана мысық. Ей, мысығыңға ие болмайсың ба? Ёптігідік. Әркімнің бетіне жабысып жүр ғой. Охо. Охо, достар. Охо. Біздің клиентіміз, қателеспесем, мынау сияқты. Ой, ё-моё. Мынау каратист па, бір бәле ғой. Hiya. Ой, Shawarma. ой, ой, ой. Бетіме тебесің ба, не істейсің? Training is nothing without Без food. питания дейді. Ух, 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 іс, іс, All right, іс, іс that деді will ғой. be 150. Жақсы, қазір күте тұр. Мен саған шаурмаңды дайындап берейін. Тоқта, тоқта. Есігімді қағып бір. Кім? Кім менің есігімді қағып тұрған? Не, менімен ойнап жүрсіңдер ма? Или бұл сендердің ойнайтын ойын алаңы ма? Келмеңдер вообще менің шаурма дүкеніме. Так, мынаны бүйтіп салып жібереміз. И мынаны аламыз да, и хоп. Мынаны аламыз да, и хоп. Бізде мясо таусылды, мына жерде мясоны қайтып алу керек. Так, қазір мен саған беремін, күте тұр, асықпа. Үс, үс деп отыр ғой, примерно. Here you go. Oh, 1200 доход болыпты ғой менде, ё-моё. with this shawarma, I reach Будет true strength. достаточно силу дейді. Конечно, бұл менің шаурма дүкенім ғой. Солай ма? Құбыжық. Выключить свет дейді. Свет өшкен жоқ па? Свет өшті ғой менде. Да? Грилді да өшірдім, мынаны да жаптым. Ой, ладно, кете берейінші. Бұл уақыт болған шығар. Остановка дейді. Остановкаға қарай барайық, жақсы. Екінші день, достар, уже екінші күн. Так, екінші күн бізде уже. Так, екінші күн болды. Кеттік ал. Біздер өзіміздің шаурмамызға барайық. Так, шаурмамызға келдік, ашамыз. И потом есікті жабамыз. Біздер светті қошамыз. Қошамыз деп ғой, қосамыз. Свет, мынау әлі тұр ма? Йо, шаршамайды екенсің сен, бауырым. Біздер түнгі 11 болыпты сағат. Түнгі 11 болыпты. Так, бізде ашылуың қорқынышты екен сенің. Так, мынаны аламыз, мынаны аламыз, мынаны бүйтіп. Етті, мясоны кесіп алайық бірінші. Мясоны бүйтіп кесіп алайық. И все, болып түскен шығар деп ойлаймын. О, ассалаумағалейкум. Амандасу жоқ па? Сәлем қайда? Түрің қорқынышты екен. Ладно, кеттік ал. Мынаны саламыз да, и потом мынаны біздер мына жаққа қоямыз. Алашың қазір дым салмай жібере ме? Алашың қазір дым салмай жіберемін. Түсіндің ба? Мынаны бүйтіп саламыз да, мясоны аламыз да, мына жаққа бүйтіп қоямыз. Так, мынаны аламыз да. Все, шаурмаңды ала бер, бауырым. Все, давай. Шынды ма анау? Ей, ей, ей! Ей! Ой, ёптігідік! Назат! Назат! Қайда кіріп кеттім мен? Ей, қайдан мен? Қайдамын мен? Босат мен. Е, Нонсет! Мынаны қара! Ей! Ой, ё-моё! Ё-моё! Так, достар, біздер осымен видеоны аяқтаймыз. Мынау өте страшный болды ғой. Ё! Достар, өздерің көрдіңдер ма? Мен аузын ашты да, ана бізді типа жұтып қоя салды. Сендермен болған мен Жанат, достар, если осы екінші видеоны, екінші часть шыққанын қалсаңыздар, дәл қазір осы видеоны стопқа қойып, лайк басып, тіркеліп, комментарияға екінші частьты күтеміз деп жазыңдар. Сендермен болған мен Жанат. Всем пока.